Да, самокаттардың жүру жылдамдығына шектеу қойылса, жол сапасын құртатын қытайлық ауыр жүк көліктеріне елде жүруге тыйым салынуы мүмкін. Жете желі бағдарламасында қонақ болған Қазавтожол басқарма төрағасы Мирхат Қасымбаев осылай деді. Республикалық маңызы бар жолдардың мәселесі сонымен қашан шешіледі? Ая мүтәлі айтсын. Жол сапасына қатысты сын азаяр емес. Аудан мен ауыл арасындағы жолды айтпағанда, кей республикалық маңызы бар жолдың өзі көңіл көншітпейді. Жол азабын тартқандар тіпті жаңа жолдардың өзі бір жыл өтпей қайта қопарылып жатады деп наразы. Бітпейтін жол. Өшерге қазір келеді, мысалы Жезқазғаннан келеді, Астанадан келеді жолаушылар. Олар жылап келеді ғой. Аналар шаң-шаң шаршап, шүлдеп, әрең келдік деп келеді. Жолдың бәрі шұрық тесік, осындай үлкен жеңіл машинамен жүру қиын. Ұшып деген тас тереземізді сындырады. Машина қиналады, жүруін жол жаман. Жол сапасына жауапты Қазавтожол компаниясы құрылыс жұмыстарының созылуын бірнеше себеппен байланыстырды. Қаржының уақытылы бөлінбеуі, техниканың жетіспеушілігі мен жобалау кезіндегі қателіктер жиі болады. Одан қалды ауа райының қолайсыздығы мен мердігердің жауапсыздығы тағы бар. Ал жаңадан салынған жолды 10 тоннадан артық жүкті тасайтын қытайлық жүк көліктері құртып жүр дейді. Бір вагонға 60 тонналық, 40 тонналық жүкті тиеп ап, жүретті жолды құртады. Болашақта мүлдем ол көліктерді Қазақстан границасынан кіргізбеуге де қол нетіп отырмыз. Өйткені біраз көліктер бар. Қытайдың өзінде шығарылатын көліктер Қытайда үлкен жолдарда жүргізілмейді. Ал құрылысы 3 жылға созылған Астрахан-Атырау бағытындағы халықаралық күре жол келесі жылы пайдалануға беріледі деп уәде берді. Атыраудан Ақтөбеге дейінгі жолды биыл толық аяқтамақ. Сондай-ақ құрылысы 2017 жылы басталып, 21 миллиард теңгенің жымқырылуына байланысты тоқтап қалған омбы Майқапшағай тас жолының құрылысы биыл қайта жанданады. Ал Қарағанды-Өскемен бағытындағы жол қаржы тапшылығына байланысты әзірге салынбайды. Былтыр ғана облыс орталығы болған Жезқазғаннан Петропавлға қатынайтын жол құрылысы да кейінге қалды. Ал Қызылорда мен Ақтөбе арасындағы тас жол кеңейтілмек. Тар жолда соңғы жылдары көлік апаты жиілеген. Қаражат тапшылығына байланысты екінші категориялық жасап кеткен. Ол жолдың қазіргі жағдайы ахуалы нашар. Қазір жобалау жұмыстарын жасап жатырмыз. Бірінші категорияға ауыстырамыз деп. Келесі жылға дейін жобалау жұмыстарын бітіріп, сонан кейін параллельно қаржы мәселесін қарастырып жатырмыз. Сарапшылар болса, жол сапасына қадағалауды күшейту үшін тәуелсіз қоғамдық бақылау қажет дейді. Қоғамдық бақылау болу керек. Яғни, сол автожолға бағынышты емес бір жанынан қоғамдық ассоциация дейміз ғой. Сондай бір олар өздері таңдап, осы жолды бағылап, осы ақша қайда кетті дейтін бақылайтын органдар көбейткенмен пайдасы жоқ. Қазақстан қазір 25 жылға жарамды бетон жолдардан бас тартуға мәжбүр. Себебі оның күтімі қымбатқа түсуде. Енді жол сапасын жақсарту үшін ақылы жолдардың санын тағы көбейтпек. Оның құны алдағы уақытта кезең-кезеңімен өсіп отырады. Ая Мүтәлі, Айдос Тұрғынов, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.